Петропавлда 7 жасар қызды анасы мен өгей әкесі сабап тастаған. Жарақат алған бала ауруханаға жеткізілді. Полиция ерлі-зайыптыларға іс қозғап тергеуді бастап кетті. Анасы мен өгей әкесінен оңбай таяқ жеген қыз Петропавлдағы мектептердің бірінде 2-ші сыныпты оқиды. Оқушының денесіндегі соққының белгілерін білім ошағының медицина қызметкері байқаған. Сөйтіп полицияға хабарлаған. 26 жастағы әйел мен оның көңіл жарастырған күйеуі қызды ұрғандарын мойындады. Олар тіл алмаған баланы білектің күшімен тәртіпке салмақ болдық деп ақталыпты. Кәмелетке толмаған балаға 26 жастағы анасы мен 33 жастағы өгей әкесі зақым келтіргендігі анықталды. Олар өз кінәларын мойындап отыр. Бұндай жағдайға баланың тіл алмауы себеп болғанын айтып түсіндірді. Істің барлық мән-жайларын зерделуге бағытталған сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Оның нәтижелері бойынша түпкілікті процестік шешім қабылданатын болады.